Бірлік күнін қала орталығы ғана емес, аудандарға жоғар деңгейде атап өтті. Мәселен, Шу ауданда ынтымақ күнде ұлтаралық достықтың мән-мағынасын мұқым елге түсіндірілді. Аудан әкімі Жарылқасын Айтақов жиналған қауымды мерекемен құттықтап, алғыс сөз сөйледі. Орталық алаңда өтетін мерекелік шараға күрд, түрік, Әзербайжан, неміс, орыс этномәдени мен қазақ мәдени орталығы ұйымдастырған ұлттық дәндер мен қолөнер бұйымдарының көрмесі өтіп, аудандық мәдениет үйінің ұйымдастыруымен концерттік сазды бағдарламаға жалғасты. Бүгінде Шуда 10-нан аса өзге ұлт өкілдері тату-тәтті ғұмыр кешіп, 5 этномәдени және 1 мәдени орталық өз жұмысын жүргізіп келеді. Жиылған аудан тұрғындары сондай-ақ орталық саябақ пен Балуан Шолақ атындағы жастар аллеясында концерттік бағдарламалар, спорттық додалардың куәгері атанды. Баршаңызды байлыққа бергісіз берекелі мерекемен шын жүректен құттықтаймын. Ырысымыз артып, ынтымағымыз жарасып таба берсін. Бейбітшіліктің бесігіндей болған Қазақстан Республикасы, оның ортақ мүдделі азаматтары аман болсын.